Сергектегі қорғау қосымшасы 18 мың көлікті айыптұрағына қаматты. Өткен жылы пилоттық жоба ретінде енгізілген жүйе сергекті сергіте түскендей. Цифрландырудың нәтижесі дәлелі ашылған, анықталған ереже мен тәртіп бұзу статистикасы. Сергек десе, селт етпейтін жүргізуші жоқ. Жаңа сандық қызметтер патрульдік полиция жұмысын жеңілдетіп жатыр. Полиция планшетіне түскен сигнал арқылы қауіпті жүргізуші жақындағанын біліп отырады. Қосымша көмегімен аз уақытта көлігіне жалған нөмір таққан 909 азамат анықталған. Құрылғы көмегімен автокөлік басқаруға құқы жоқ немесе отан айырылған 3000-нан астам адам ұсталған. Жүйе нақты уақыт режимінде жұмыс жасайды. Сонымен қатар видеоларды жоюға, өшіруге және көлік келе жатқан аумақты жасыруға жол бермейді. Бұл сандық полиция жобасының нәтижесі. Цифрлық полиция деп аталатын бұл жүйенің мүмкіндігін енді мектептерде пайдалану ұсынылып жатыр. Бұл қажет ақ, себебі еліміздегі мектептердің 40%-ында қауіпсіздік мәселесі шешілмеген. Бірінде құтқару батырмасы жоқ, енді бірінде камералар істен шыққан. Бейнебақылаудың міндеті тек оқыс жағдайдан кейін оқиға барысын анықтау, айыппұл салу үшін ғана емес, күдікті әрекеттерде белгі беруі тиіс. Күзет қызметі лицензияланатын түрге жатқызылды. Бұл мемлекет үшін ішкі істер министрлігі атынан оған қажетті талаптар қоюға және олардың сақталуына мемлекеттік бақылауды жүзеге асыруға мүмкіндік берді. Жалпы экономиканың жылдам даму Қазір елде 7000-ға жуық мектеп бар. Оның тек 3000-дай ғана жедел басқару орталықтарына қосылған. Оқыс жағдай бола қалғанда мектептердегі күзеттің қауқары жетпей қалуы мүмкін. Сондықтан ішкі істер министрлігі айыппұлмен қазынаны толтыратын жүйеден гөрі балаларды қорғаудың қамын ойлау керек. Меруерт Қыдырбайқызы, Аманжол Мықтыбай, Жетісу телеарнасы, Астанадан.